скандалдық оқиға немесе ұрыс алаңындағы әскери жаттығудан алған бір көрініс болар деп ойлап қалған шығарсыз. Шындығында бұл табиғи байлықты қорғайтын инспекторлардың күнделікті өмірі, күнделікті жұмысы. Тасадан торғылдау. Суда не жолсыз жерлермен жүре отырып, қылмыскердің ізіне түсу. Жігіттер, түсің, ғой. Артта опер бәрі жатыр. 50-71-12 квадратына 80-23-09. Мұндай түнгі тексерістер кез келген уақытта қып-қызыл күреске айналып кетуі әбден мүмкін. Міне біз осы жүрек жұтқан жігіттермен бірнеше күн бойы бірге болып, жұмысымен етене танысып көреміз. Табиғатты қорғау инспекторларының игі ісіне тетімдей де болса, өз үлесімізді қосуға тырысып бағамыз. Түркістан облысындағы менімен болған қызықты оқиғаларды айта кетейін. Біз көлікке отырып, Шардара су қоймасына дейін жеттік. Палаткада түнедік. Әрлі түн. Мен балықты құтқардым. Құмдардың арасында суға түстік. Эфирсің, отқа да, суға да. Бұның бәрі қызықты болса, жалғасын біздің бағдарламада көріңіздер. Негізі біздің оңтүстік өңірге саяхатымыз былай басталған болатын. Запись. Я айтпақшы, бұл менің саяхат соңына дейін үкілеледе айтып үйренетін жалғыз әнім болатын сыңайлы. Дала, тауларды артқа тастап, Шардара су қоймасына да жеттік мінекей. Бұл жерде масаның түр-түрі бар екен. Сондықтан осында жерге келсеңіз, міндетті түрде масадан қорғайтын спрей алыңыз. Палатканы құрған кезде ең бастысы... Әлдекін дәрет сындырып, өзінен кейін қауіпті я жағымсыз зат қалдырып кетпеп екен, соны тексеріңіз. Болдық. Міне осындай ғана шағын палаткамыз құрылды. Бұрында кішкентай кезінде балықшыларға қарап таңырқаушы едім. Қармағын суға салып қойып, қалтқысын гипноздап отырғандай қалайша сағаттап отыра береді екен деп ойлайтынмын. Бірде-бірде атам екеуміз балықтың түр-түрін аулап көріппіз. Айтпақшы, балық аулады маған атам үйреткен. Меніңше бұл психологиялық терапиямен пара-пар дүние. Балықшы болу оңай емес. Асқан шыдамдылық пен ыждахаттылықты қажет ететін бұл істі біз ана екеуміз тіптен қиындатып көрмекпіз. Себебі қазіргі заманғы балықшылар бұл өнерді еріншектердің ермегіне айналдыра бастады. Эхолот. Хош иісі аңқыған химиялық жолмен жасалған жемтік. Бір балықшы сымақтар тіпті су астындағы әлемді жағадан көріп отыратын камераларды қолданатын болыпты. Сөйтіп, балыққа ешқандай мүмкіндік қалдырмайды.
балықтардың пірі болса, мұндай лакерлерді сүймейтін шығар. Қалай болғанда да, біз бүгін табиғатпен саңғасып теңесуді жөн көріп отырмыз. Әлгі айласы асқан адамдар мен браконьерлердің әрекеті үшін кешірім сұрап, балық аулаудың ерекше тәсілдерімен таныстырмақпыз. Ешқандай арнайы құрал жабдықсыз, заманауи девайстардың бірде-біреуін қолданбастан, балықпен бет-бе-бет, көзбе-көз кездесеміз. Алға қойған мақсат зор. Орындау мүмкін еместей болып көрінеді. Бірақ айтылған сөз атылған оқ сияқты. Алда эфир. Эфир үшін жан пида. Бізде екі тәсіл бар. Біріншісі, жағалаудың қасында шұңқыр қазамызда, ішіне балық жақсы көретін жем себеміз. Немесе нанның қиқығынан сүйіп қоямыз. Бірінші тәсіліміз іске аспай қалды. 3 сағат отырсақ та балық түскен жоқ. Демек, екінші тәсіліміз қолданамыз. Аня бөтелкені әперіп жүрші. Біз бөтелкені алып, ортасынан кесеміз. Кесемізде ішіне нан жиынтығын саламыз. Сосын ауыр салмақ салып, үстінен жабамыз. Міне бұлайша. Суға жібереміз. Сосын ішіне балық түсу керек. Балық аулау терапиямыздың үстінен инспекторлар түсті де жоспарымыз өзгеріп сала берді. Саламатсыздар. Не істеп жатсыздар? Біз балық аулап отырмыз. Үйірден балық аулауға болмайды ғой. Неге? Үйірден балықтың уылдырық шашатын жері. Ол қалай? Былайша айтқанда, президент қана. Балықтардың. Кешірдіңіз, біз білген жоқпыз. Балықтағы болмайды. Біз білген жоқпыз. Білмеген есебін енді. Шығыңыздар, жинаңыздар, қармақ нелеріңізді. Елімізде заңсыз балық аулаушыға салынатын айыппұл көлемі 3000 айлық есептік көрсеткішке тең екенін біле жүріңіз. Бақытымызға орай инспекторлар бізге түсіністік танытып, айыппұл салған жоқ. Оның орнына өздерінің мынадай бір үй жайына орналастырды. Жоғарылап төрлет. Тау деген нағыз үй ғой? Иә, үй ғой, енді біздің 15 күн жататын үйіміз ғой. Күшті, керемет, ішінде бәрі бар екен. Неше адам сыяды мында? 6 адам. 6 адам. Сыртынан қарасаң қандай? Кішкене, шағын ғана. Иә, шағын ғана, бірақ ішінде бәрі жасап қойған. Несі бар, бәрі нәрсесі. Газы бар ішінде. Пеші де бар екен. Пеші бар, автономкісі бар. Қыста да болады басында жағдай, иә? Қыстың автономкісін қосамыз. Жылы болып тұрады, иә? Тәртіп сақшылары балық аулауға арналған құрал саймандарымызды көріп, езу тартты. Сосын бәріміз бірге отырып, бал татқан қойдың етін жеп алдық. Әңгіме арасында инспекторлар өздерімен бірге патрульдеуге шығуға рұқсат берді. Үйелде қара құйрық бар, қоян, жиек, дуадақтың кіші түрі. Негізі барлығы қызыл кітапқа. Сосын былай қаратта, былай қабанда кездесет берді, шошқада. Қасқыр бар, түлкі. Қорықпайсыз ба қасқырлар? Енді қорыққанда жұмысымыз ғой. Қасқыр өздігінен келіп адамға тиіспейді ғой. Бұл жерде өз көзімен көріп, өз аяғымен баспаған адам байқамас.
Бірақ мұндағы өмірдің қаладағыдан айырмашылығы көп емес. Мұнда да уақыт зымырап өте шығады. Бірақ шөл далада, ай далада ауыз сусыз қалған қиынақ. Тағы бір учаскені тексеріп болған соң, патрульдік тобымыз жақын маңдағы оазиске аттанды. Әне, келдік. Аллақай. Қандай жұп-жылы. Сөйтсек, онымыз артезиан ұңғымасынан атқылаған жылы су болып шықты. Байқа. Шөл далада күннің батуын көріп бедіңіз. Бұл да бір ерекше құбылыс екен. Ал инспектордың айтуы бойынша, Қызылқұмда, түн ауғанда, адам айтса, сенгісіз құбылыстар болады екен. Е, ананың шаңы білінбейді, е, басқасын. Бірақ тұр осы қабатымызда келе жатыр, мұнандай бол. Көріп келе жатыр анау. Стопы да жанады оның кей жерде. Стоп, торымыз басқан. Сонымен жаңағы бұрыннан істеп жүрген жігіт еді жаңағы старшымыз. Ей, тоқта, тоқта деді, не? Не жерде мынандай скоростпен машина жүре алмайды деді. Қалай жүре алмайды? Пақат ағып тұрсаңда шек салып еккен. Қақырат айдап тұрсаң, өрде 80-90 емес, 20-30 мен жүре алмайсың. Біз өрде 80-90 мен орып бар жатыр. Ол бізбен алдымызда кетіп бара жатыр. Асып бара жатыр. Не, асып бара жатыр. Тоқта, тоқта, не болды? Жетек деді. Не болды жетек? Мен бірінші мәрте осы жерде жетек сол кезде көрдім. Жетек, и қайттық. Қайттық деді, жетек бұл деді да, и лагерге қайттық. Өзіміздің тұрған жерге лагерге келдік. Лагерге осындай балалар шай қойып, шай ішіп, не қылып жатсақ, лагердің алдында осындай көлшік бар бізде, мынандай. Үйірде ішін нәрсе жоқ. Күніге көріп жүрген жеріміз. Тұр сол лагеріміз шетінен свет жан. Кәдігі ол енді ай сияқты болды. Жерден көтеріліп шықты дағы, тұрды. Прям осын мысалға 200 метр жерде тұр. Тұр мұны ай сияқты. Әлімбек аға айтып отырған жетек сағымға ұқсайтын құбылыс болса керек. Алайда бұл оптикалық иллюзияның пайда болуына не әсер ететіні әзірге белгісіз. Мұнымен біздің патрульдеу барысында бастан кешкен қызықты оқиғаларымыз аяқталмақ емес. Бағдарламамыздың келесі санында браконьерлермен күресу мақсатында ұйымдастырылған арнайы операцияға қатысамыз. Заңсыз балық аулаушылардың торын жоямыз. Тау өзенінде браконьерлердің қорғаныс шебінен тездетіп өтеміз. Арқарларды алыстан тамашалап, Исмаил ағамен танысамыз. Сіздермен болған Іздермен біздер келесі кездескенше аман сау болыңыздар. Қайырлы түн.